Өңірге келген халық қалаулары облыс прокурорларымен кездесіп, елбасы жолдауындағы тапсырмаларды талқылады. Алдымен мәжіліс депутаттары білім мен өнер кәсіп саласында жүзеге асып жатқан жұмыстармен таныстырды. Кейін Нұрлан Әбдіров бүгінде заң қолданудағы олқылықтар жоқ еместігін айтты. Келер жылдың 1-ші қаңтарынан бастап жүзеге асырылатын реформалар түсіндірді. Ішкі істер министрлігінің штаттық санын оңтайландырып, полиция қызметі өзіне тиесілі емес функциялардан арылатындығын академиялар арқылы кадрларды даярлау мен іріктеу жүйесін өзгерту қажеттігін жеткізді. Жолдауда қызметкерлердің бәрі қайта аттестациялаудан өтетіндігі айтылды. Сонымен қатар сол себепті тек үздіктер ғана қызметті жалғастыруы тиіс. Сонымен қоса мамандардың заңға байланысты өзгерісті қажет ететін ұсыныс пікірлерін де білді. Прокурорлардың айтуынша, игерілмеген жерлерді үкіметке қайтару кезінде қиындықтар орын алады. Одан басқа да мәселелер жоқ емес. Біздер жай ғана дүкендерге шектеу қоя аламыз. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 2-ші бабына сәйкес. Дегенмен де сол заңды айналып өту мақсатында қазіргі уақытта бизнес субъектілері өздерін бар маркет ретінде тіркеу отыра, жаңағы формальды түрде жаңағы ғимараттың ішіне 2-3 орынды қойып қояды, өтірік бар қойып қояды да содан ары қарай өздерін кафе ресторан ретінде көрсете отырып, бірақ бөлше саудада дүкен сияқты алкоголь өнімдерін таратуда. Енді осы мақсатта біздермен бас прокуратурасы тапсырмасы негізінде рейд шаралары ұйымдастырылды, бірақ біздер заңмен ешқандай шектеу қоя алмадық. Осыдан кейін депутаттар судьялармен жүздесті. Бүгінде шаһарда 18 судья бар. Қалада 4 пилоттық жоба бойынша жұмыс жүргізілуде. Олардың есебімен танысқан депутаттар енді сот жұмысына озық электронды сервистерді енгізу бойынша сотқа жүктілер жүк ауыр деді. Сот жүйесінің сапалы дамуын және кадрлардың жаңаруын қамтамасыз етіп, үздік заңгерлер судья болуға ұмтылатындай жағдай жасау керектігін айтты. Медиацияның біз бастап кеттік, бірақ оның өзінің ішінде де олқылықтары бар. Әлі кең ауқымда медиация жұмыс істеп жатыр деп мен айта алмаймын. Істегеннен әлі істемегені көп, потенциал әлі ашылған жоқ. Мынау біздің мемлекетіміздегі кәсіби медиация әлі соншама дұрыс деңгейде дамып жатыр деп мен айта алмаймын. Елбасы жолдауда айтып кетті ғой, 4 миллион арыз. Иә, 4 миллион адам наразыда, 4 миллион адам бір бірімен сол спорласып соттасып, бұл жалпы қоғамға, егер бұның бәрін біз әлгі коэффициент 7 дейді ғой, соған көтеретін болсақ, бүкіл Қазақстан кілең даудың ішінде жүрген сияқты.